Иңзі яқшылық бағалы қараушылар эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадио компаниядын Ноғай бөлігін. Берім соң қабарлар. Құрал айының 28-інде бізіме өкімет мажаларды сақлаушылардың күні белгіленеді. Қарашай Шеркеш Республиканың икон елшілігі Қардаш Дағыстан Республикасында болып келді. Ноғай районының күресшілері Достық Кубағы деген турнирдің ең ұшысы болдылар. Құрал айының 28-інде бізіме үкімет мажаларды сақлаушылардың күні белгіленеді. Адылқал қауылында Алимет Баттыр яшайды. Оның аты келді Мұрат Кубеков. Сосы Егіт Адем мен бізім корреспондент Фарида Сидахметова елғысқан. Ұлы аталық қауғадың ветераны Хасан Кубековтың ұлы келді Мұрат бұ заманда 80 ясына етедір. Көп еллар артта 1964 елда ол шынты бәтірлік еткен, мажа сақлауды қызмет қылған заманында. Ама Совет Союзы болған елларды ол еткен егітлігі ақында еш біруге айтпа амалы болман, не десе ол өкіметтің сыры еді. Соның үшін бұл әлемет таң адем қайдай күшлі егіт болған ақында еш біруді білмеген. Не болса да, хабар ерді ятпайды. Ноға яз, 1963 елда рядовой аскерші болып, 2 елдан бас лейтенант ем коммунист болып қайтқан ақында халқ есткен ем бұзат көплерді сейірге қалдырған. Бұ бейік офицер атын әдім босына алмайды. Соның үшін біз Әділхал қауына барып, бәтір ердесімізбен көріспейін ететтік. 62 елда армейге призыват етті өрмені. Акеттілік Туркменияға. Город Бахарден, деп бар, Ашхабаттан алыс болмай. Сонда учебный курсы проходеттік. Со городтың қасында Инжирабад деп военный городок. Сонда шайды курсы проходеттік. И мен сонда қалдым Сержантский школа, да. Басқа жастарым, дұрыпларым, кеттілер заставалыға шашылсы. 5000-6000 адам екі олды біз. Школада қиын, деп есапсыз қиын. Особенно Туркмене язда қиын. Эссе 45 градусов в тени, от шаппа керек, атпа керек. Ну, көтересінде құтылдық. Молодежь келді, молодежь принимат еттік, 8 яс берділер маға үйретпеді. И 8 яс отличный результат көрісті. Келді Мұрат ағайдың айтуына көрі, Кушка деген ер оға енет болып есінде сақланады. Не десе, ол бұ ерден бір күннің ішінде Қытай мажасына келген, емінде тарихте еш бір сөзді айтылмаған қауғада қатынасқан. Анда ханка деп озера бар. Озерадың янында радок бар, тури рух. Соның қасына әкетті бізді үстіп, распределитетті па застава, па участка. Атам застава дейін зат болған ек, Китайман біз маразымызды. Біз палатка алды ешадық. Егер дейім, анда Туркменияда қиын служба болса, анда кейін заманда Туркмения мне показалась раем. Жәннетті көрдім өзім Туркменияда. Анда слякат,
казарма деген үй деген зат жок, палатки. Дене пішелер бала бақады жиятты келеді. Алуларды да келеділер. Ишінде өздерді бірге келеді күйілді. Как быть? Хотя бы отец. А что, балалар? Отец тушен, да? А келеп, застава как таковой еще нет. Стройка врата, а строй отряд салады заставала. Через каждые 20-25 километров. В общем, бег к Иванна Конда. Иван Ганамыз вовремя асты швизм, вовремя джихода йог. Она бала вакарды акетендис. Турин рух. Келдімұрат Көбеков сосы еткен егітлігі үшін әскерден бас лейтенант деген атын алып, Мажа Көбінің байрағының қасында картке түсіп, ем коммунист болып қайтқан. Қайтқанда еш бір емадатын шаймай қолыққа шыққан. О заманда Еркін Юрт совхозы яңы икон халықтан айрылған, емінді саулай тармақлар яңыдан түсіліп басланыр. Икон шавазауында пограничник, міне, бізім икон, мен ақам деп тайтпа ойлақпан. Ашы. Көбеков, кемат, кавалерияда служит еткен, лейтенант, старший лейтенант. Мен служит еткен, мен өзім Эстониямен, Финляндиямен де граница. Ені сонда служит еткен. Қайсы иыларды? 2000-2002. Сойыларды еткен мен. Ну, сухопутный неткен заматына, служит еткен заматында. Эстонский граница да сухопутный еді менде граница. Ені сонда біраз қиын еді көтіре службамыз. Анда элементарны КСП-ден түлкі, мүлкі қайым, бөрі қайымде бір шиетсі, анау сырабат бітті. И сразу в ружу көтірі, елейсім сонда. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Қарашай Шеркеш Республиканың икон елшілігі бұл күнлерде Қардаш Дағыстан Республикасында болып келді. Толы хабар бізім алдыда репортажда. Озған елда Дағыстан Республикасы өзі түзілгенлі 100 елық мерекесін белгіледі. Бізім республика болса өзінің сонда мерекесін 2022 елда белгілейік. Сосы ұлы мерекелер себебімін, Карачаевск қаладың мэриясы Дағыстанның Казбек-Леваши районларымын, Эмдербент қаласымын қардашылық қол басулар еттілер. Елшілікті Карачаевск қала төгерігінің башысы Альберт Додаев, ем бізім республикада Дағыстанның сыйлы елшісі Магомед Магомедов башыладылар. Онан өзгі болып елшілікке Қарашай, Шеркеш, Абаза, Ноғай, ем орыс, өкімет драма театраларының артистлері кірген еділер. Ноғай драма театрынан Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Майя Рамазанова барды. Сосы бірнеше күнің ішінде бізім ертеслер Казбек, Леваши, Дербент қалаларында болдылар, Дағыстанның еңді киелі, ем ярасықлы ерлерін көрділер, түрлі концертлерді қатынастылар. Біз міне Дағыстанға Қарашай Шеркеш делегациямен келгеміз. Делегацияда Карачайсктың қаладың башысы, ем он аппаратында адемлері, ем арбір Қарашай Шеркеш Республикадың драма театрының артистлары келген, орыс театрының артистлары, артисті Ноғай театрының, Абаза театрының, Шеркеш театрының артистлары да келген. Көп зауқылы затлар көрдік, бізді бек қош көріп алдылар. Бірінші күн Казбековский районда болдық, екінші неге бардық, Солакси каньонда болдық, онда сумын неге көтерілдік, 20 шақырым йоғарға Солак сумын, көп ярасы қызықлы ерлер көрдік. Ондан соң Казбековский район башысымын, бізім Карачайсктың башысы побратимы етіп қағытты беркіттілер. Ендігісі ара неден
Қарашай Шеркештің балалары, мында келеклердің шаймаға, республикада Истан балалары бізге Дамбайға архизға баряқлар, сонды қағыт беркітілді. Ем бүтінде туризмді неді, нетекшін, көтерекшін, со құлықты адемлеріміз бізім ана республикадан, на республика келіп, бір-бірсімен қатнап, нетіп, неткендей, сонды қағыт етілінді. Онан соң, екінші күн біз бардық неге Левашинский районға, онда да сонды қағытты қол басып, беркітіп, сөйтіп, онда да қош көріп алдылар, Царский Поляна бардық, көп ерлерге, қызылқы ерлерге бардық. Бүгінгі күнде сөйле біз міне Дербент қалаға келеміз. Мында бұрынғы 2000-дан артық қала, соны міне қарап сөйле экскурсоводпен бірге қарап шықтық. Бек ару мында да Дербенттің главасымын, башысымын қағыт бұлын беркітілді. Ем ертен иго қайтпаға қараймыз. Сосында елғысылар босына туылар. Олардың бас себебі қардашлық тоқтасуға қол басу болады. Бұ қол басуға көрі, бізім балалар Дағыстанда, олардың балалары болса, бізім курортларда тегін тыншаяқлар. Экономика, малышылық, емгершілік тармақлар ара, ұсталықлар мән бөлісеклер, қардашлық елларды тағы да қысқа етеклер. Бұ елдің ішінде Дағыстан Республикадың икон елшілігі бізде қонақта болайық. Фарида Сидахметова, Медина Джанкезова, Рашид Токов, соң хабарлар. Сөйлі болса бағалы қараушылар, рекламаның заманы келді. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. Ласта-Рика. Удивительное, эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке. На манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2-96-58. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фиско. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі газ бұрғылана тартып қошар мұрат барды. Черкесск хабыз ғоғы медеш зұппейтім зағызы көжініға оқуға қыршы көчініш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканабы құрылысы басмайдақ. Абаза район акыт корпынула адзы агазадра корыц айбзи хара қазлы. Иди амбру коры аша ахтурала анхараква ауши. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах.
Правительство Ханты-Мансийского автономного округа Югры, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания представляют 25-й юбилейный экологический телефестиваль «Спасти и сохранить». С 1 по 5 июня столица Югры вновь ждет журналистов-экологов со всего мира. Подробности участия на сайте фестиваля и во всех социальных сетях. Присылайте работы, участвуйте, побеждайте! В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 2204-75-2205-47. Как не стать жертвой мошенников? Вам позвонили, прислали СМС с неизвестного номера с просьбой о помощи близкому человеку. Не впадайте в панику, не торопитесь предпринимать действий по инструкциям неизвестных людей. В разговоре задавайте вопросы личного характера, помогающие обличить мошенника. Под любым предлогом постарайтесь прервать контакт с собеседником, перезвоните родным и узнайте, все ли у них в порядке. Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. В эфире «Радио России. Карачаево-Черкесия». «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – «Радио России». Настраивайте «Радио России. Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населенных пунктах. Яңыларда баспадан Светлана Найманова Булгарованын «И пусть поколение знают» деген атпан орыс тілінде кітабы шықты. 2015 жылда кітапты тізудің үстінен құлықлар басландылар. Архивлерден, Краевой республиканский библиотекалардан, райвоенкоматтан материаллар үзлеу үйу үстінде кәрленді. Былайда адемлерді үйкен ярдам еттілер. Картлер, хатлар бердилер, эскерулер мен бөлістілер. Кітап еті бөліктен түзілгон. Өмірлік іздерлік деген бөлікті архив материалларының, ізлеу құлықларының негізінде қауға иларында янларын берген белгісіз ойылған ердеслеріміздің тізбелері келтірілгенлер. Өкінішкі бәрі өлгенлер ақында өзілік білдіруілерді толы өлшемді иіп болмадған. Өлгенлердің ембелгісіз ойылғанлардың тізбелері тағы да 55 әскершідің ақында білдірулер мен толыстырылғанлар. Ама оларды да соңғысы деп айтып болмайды. Бүгінгі күнгі бір затта белгілі тұғыл 600-ден артық әскершідің ақында. Сау қайтқан әскершілердің тізбелері тағы да 53 адем ақында білдірулер мен толыстырылған. Мұнда ветеранлардың, ем олардың қардаш тұқымларының ескерулері кіргістілгенлер. Партизан соқпақлары ман бөлікті Қарашай Шеркеш ерінде фашистлер мен күрес бардырған Кува икон халық партизан отрядының қатнасушылары ақында хабарланады. Ноғай районының юртында 5 естелік, 3 обелиск, 2 бюст, 2 қардаш қабырлар салынғанлар. Ем солардың ақында 4-ші бөлікті материаллар берілгенлер. Тылда да еңу табылған деген бөлік архивлік газета материалларынан. Уралда, Сибирде, Удмуртияда, Челябинсте, өзгі жұртларда әскершілік заводларда құлық етуде мобилизацияланған тыл құлықшыларының қавғадың балаларының ескерулерінен түзілген. Кітапқа фронт хатлары, әйел альбомларынан қавға иларының дұрбатлары, савғалав мағламатлары, мақалалар кіргенді. Құрал айының 31-інде дүнияда бір күн түтінсіз деген күнді белгілейділер. Тәмеке тартудың адемнің саулығына қайдай зарар келтіреді анақында Рабиат Кокова хабарлайды. Өкінішке бүгінгі күнде түтін тәмеке тарту деген зат ямағат арасында кең яйылып көплеген инсанлардың яшауларына ие шығып бойсындырады.
Түтін адем саулығына қайдай зарар әкеле тағанын біле тұрып көплерге тамеке түтін ту, тыс бет юғандай, ас су үшкендей күнделік әдет. Күнін күнге айдан айға, елдан елға түтін үшу адемнің саулығын бұзады. Әр бір тамеке тартуман инсан 40-тан артық у түрлісімен уланып, өзінде баленше қорқынышлы маразлар тудырады. Көп елдер түтін үшкен адемде тынысы бітеп басылайды. Юрек ауырып басылайды. Тез жүре алмайды уже, қырған еге көтере алмайды. Десен аяғында мараз басланады ишемия нижних конечностей. Көп елдер түтін үшкен адемде әші яман маразды басланады. Түтін үшпейтан адем түтін үшетан қасында тұрса, өзіне де зарар алады. Десен сол көктіп тұрған адем түтін өзіне тартады. Роспотребнадзордың білдіруінші, бүгін Россия қыралында 67% еркісі, 40% қысқа яқылы түтінішеді. Олардың көбісі әлі яслай түтінге үйреніп қалғанлар. Сөйтіп, ақылы кепленмеген яс бала басылапқы заманда түтін ішкенді егітлікке, мақтаншылыққа санап, өзін икон етіп көрсету мұратпан қолына алады. Ама біраз заман озған соң бұй аман әдеттен айырылмаға икон күшем мадар керек болады. Түтінді деп қараған заманда харам не етеділер түтінді. Түтінді ақар түрлі затқа үйнетпей болар. Екі икон не себеп түтінді харам еттен бірінші себебі ол адем өз-өзінің саулығына зарар етеді. Біз білеміз, врачтардың айтқанын білеміз, кітаптарда жазылғанын оқып аңлаймыз. Түтіннен адемнің қайымдайым өпкөлеріне, қайымдайым жүрегіне, миына миын құртады дейді. Қан кеш жүреді. Қан жүретін тамырлар жиылады дейді. Сол ақар түрлі көп нелермен рак болады, яман мараз дейді ноғай. Сол дизаттар болады. Екіншісі адем исраф етеді. Исраф дінде харам. Ол ақшады адем әйеліне жібермей болады еді. Ол ақшады балаларына қайым кәмпет, қайымдайым әйеліне сыпыраға ырысқа алма, қайымдайым өңгі басқа қайыр зат етпей болады. Амандалла көбіншесі адем өзіне өтпек алақту, барып бір пәшке түтін алақ. Өзіне қайымдайым баладың басынан сипап балаға бір кәмпет алақту, со түтінген етейік. Өз өзінің қайтпайтайымды. Ару заттан айырып, яман затқа кетінесін тұрады. Егер адем күніне бір яде бірнеше түтін іше болса, ол яшауын 4 жылға кемітеді. 10-аудан 20-ға үйуқ тамекке тартса, 5 жылға кемітеді. 10-адан да көп ішсе, 6 жылын жоққа санаулы етеді. 15 жасына толмай тамекке шетанлар яман мараздан 5 қабатқа көп ұшырап яшауларынан айырыладылар. Түтін тартатан инсанның жүрегі 24 сағаттың ішінде 15 мыңға көп соғады. Адемнің саулығына керек кислород болса, баленше қабатқа аз түседі. Неге десе, қан үретін тамырлар тараяды. Егер тамеке шетан адем түтіннен түтеуді аузынан алып, оны ақ құмаш кесегінен тынысын шығарса, ақ құмаш сары яды моры бояққа боялған көрмей болады. Ол шетаған түтіннің қара майы. Ол яман маразды тудыратаған уландырушы зат. Ауыр қысқа яқылы түтінішсе, балаға бек икон зарар тиеді. Кішкі сәби бұл дүнияға замансыз тумаға болады. Біріншілей қысқа яқылы дін саулығыман бірге сыпаты да зиян болады. Сарғаяды, дауызы түрленеді, тыртық басып заманнан етпей қартаяды. Кішкі балаға да никотин у болады. Бар затта адемнің қолында. Егер алдына мұрат салып, түтінді тасылақ болса, өз ырқыныман етпегі болады адем. Рабят Кокова, Людмила Шубокова, соңғы хабарлар. Биылдың Құрал айының 22-сінде юбилейный спорт комплексінде еркін күрес бойынша тосылық кубағы өзді. Ол сыйлы ердесілеріміз Тимур Шыбзуховтың ем Мұхтар Сакиевтің естеліклеріне бағысланған еді. Толы репортаж Рабят Кокованың сюжетінде. Белгілі ердесілеріміз еркін күрес спорт түрлісінен икон етімсілерге етіскен спортсменлер Тимур Шыбзуховтың ем Мұхтар Сакиевтің естеліклеріне бағысланып, достық кубагын озғару яқша дәтке айланған. Саулай ара икон спорт амаламасында республикамыздың
түрлі қалаларынан, әм районларынан келген 10 команда қатынасты. Әрбір командада 13 спортшы. Вы проявляете максимум своих возможностей, проявляете мужество, свои умения, навыки в этом виде спорта. Хочу пожелать вам сегодня отбороться на своем максимуме, показать все то, что вы умеете. Те, кто сегодня проиграет, не расстраивайтесь, уверяю вас, если будете дальше тренироваться, у вас все получится. Те, кто выиграют, хочу вас заранее поздравить, пожелать успехов. Самое главное, не бросайте этот вид спорта, это очень красивый, мужественный вид спорта. Бо икон амаламаға сый етіп келген бары илғанларды Шебзух тұқымының атынан турнирді иғынлаушылардың бірісі Алик Шебзухов мүсіреуін білдірді. От рода Шебзуховых хотим поприветствовать организаторов, участников, тренеров личных, судей, зрителей, гостей нашей республики. На турнире по вольной борьбе среди юношей, посвященный, Кубок Дружбы называется, посвященный памяти двух прекрасных людей, двух друзей, двух спортсменов, двух мастеров спорта по вольной борьбе, Тимура Шебзухова и Мухтара Сакиева. Сынаслар айлақ юғар дәрежеде озды. Арбір күресші өз болымлығын егерін сұлығын көрсетпе шалысты. Айтпаға достық кубагы деген турнирдің бас төрішісі Мұрат Жымакуловтың белгілеуінше еркін күрес спорт түрлісі яны күшенеді. Түнеуінлерде Мұрат Жымакуловтың қол салуыман республикада бірінші кере еркін күрес бойынша төрішілер ара Саулай Россиялық семинар озды. Семинардың үстінен жадайдек боламын. Біз Ялғыз Туман мен Шаманов Расул, Чомаев Расул, Айли Айбазов, энте басқалар ковадемлерді айтпасқа ойлақпан, ковадем болып, бір команда болып, біз мұна историяда бірінші семинарына о бізде, это біз историяға кіргеміз деп айтпа ойлақпан. И семинар затқа керек, да семинар керек, чтоб көтермеге уравенді, бізім басқа уравенге, бізім балларымыз, күрестелер, правилаларымызды білтелер, ор басқашы күрестелер үші, біліклер, тренерлерге де керек ол. Турнирдің үстінен, задайтайым, бізім организаторлар на турнирді ару икон уравенде, как обычно, етедлер. На турнирде фаворит бізді Ноғай район, так как экатам енгенлер, и нагереді пока еңіп парадылар. И ана группадан, мен ойланаман, Енгик, Зеленчукский район. На турнир федеральный неге масштабта шыққандай. Бізім на турнирде бізім республикадан бір-екі команда болып, и анарды шақырып, и дай Аллах, что біз орта енгенде, и басқа уровенге шыққандай. И бізім балларды бізде икон көремен подъем, сөйле бізде икон подъем, үш адем республикадан үш яс, Россияда представителдер Европада. Это икон подъем. Тамамында Ноғай муниципал районының Елма командасы кезулігері барғылы бірінші орындалып, яны Ноғай районының атын Аврайман айттырды. Айтвозва тиісілі яс күрішшілеріміздің еңгілерінде Ноғай районының тренерлерінің үлісілері айлақ икон. Олар ясауқады тербелауға, спорттың сырларына үйретуге, оларды саулықлы яшау келветін тұтуға, тұспарлауға заманларын да күшілерін де аямай ісілейділер. Бұнлерде Ноғай районының яс күрішшілері Қараша Шеркеш Республикасында күшілі М6-шы команда деп саналадылар. Өктемлікті тудыратаны сол, район командасы күйізді соңғы бір неше елдің бойында бары ауырлықларда да алтын медальлер аладылар. Балаларымыз бек шалысадылар. Бізім бас борышымыз оларды арияқлы демеулеу болады. Тренерлік түзілісіміз де бек ару. Тербеланушыларымыз европалық өлшеміне шығып, баслайтағанлары бек сүйіндіреді дейділер тренерлер. Ши талымнан алып, ер балалар спорттың сосы түрлісі бойынша өз күшілерін йоғары өлшемдегі сынасыларда сынап, күйізде болымлықларын егерлі көрсетеділер. Турнирдің ақырында еңуші команда турнирдің естеліклі кубагыман, медальлермен, сый грамоталарман, ақша сертификатыман сауғаланды. Рабят Кокова, Мусали Шаков, соңғы хабарлар.
Балы елдасылар, мен болсам сізбен келей кема дейм аманласаман, а алдыда күн әлі ақында қысқа білдіруді қарама болас. Құралайының 31-інде Қараша Жеркеш Республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында кеше ауа 13-15 градус, күндіз 21-22. Ноғай районында күн аралас бұлытлы, кеше 14-15 градус, күндіз ауа 22-23 дейін елді.